Шымкентте тағы бір автокөлік өртке оранды. Оқыс оқиға кеше-кешкі жетілер шамасында орын алған. Арғынбеков көшесі бойында Mercedes-Benz маркалы автокөлігі толығымен жанып кетті. Оқиға орнына төтенше жағдай департаментінің 10 қызметкері мен 2 техника жұмылдырылды. Зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ. 2023 жылғы 28 тамыз күні сағат 19:16 Шымкент қаласы Абай ауданы Арғынбек көшесі бойында үйдің алдында Mercedes-Benz маркалы жеңіл автокөлігі толығымен жанды. Өрт сағат 19:36 оқшаланып, сағат 19:43 толығымен сөндірілді. Зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ. Өрттің шығу себебі анықталуда. Бұл жағдайдың себебі әлі анықталып жатыр. Сала мамандары жүргізушілермен жол көлік ережесін толық сақтауды және газ қондырғыларын уақытылы тексеруді сұрайды.